BN тобы есімін өзгертті. Best Nation, үздік ұлт деп аталатын патриоттық атауы енді Аларға ауысты. Алар асуы көп болсын, топтың деп ырымдап қойған көрінеді. Сондай-ақ топ құрамындағы қыз жігіттердің есімдері А әрпіне басталады. Яғни Алардан құралған топ. Мұндай есімді кім таңдады десеңіз, өздері айтсын жауабын. Көп ойландық. Көп ойланып, осындай бәріміз, продюсер ағамыз бар, продюсердің продюсер тәтесі бар десең, тағы тәтеміз бар, өте бізге қолдау көрсететін. Сол тәтеміз бар, ағамыз бар. Осы үшеуміз отырып алып біраз ойландық. Ойлап-ойлап осындай шешімге келдік. Көбі BN есімін қимағанымен, уақыт өте келе жанкүйерлердің құлағы Аларға да үйренеді деп ойлаймыз. Топтың басқа да басты жаңалықтарының бірі, олар жақында әнші Қайрат Нұртаспен бірге ән шырқамақ. Қайрат Нұртас ағамызбен дуэт, бейнебаян бүгін түсіріледі. Бұйырса, бір жетіден кейін бүкіл арналардан көретін боласыздар. Әннің аты «Атқан таңдай». Ол Қайрат ағаға бізден ұсынылды. Қайрат аға ұнады. Ұнағаннан кейін бізбен жазам деді. Айтпақшы, топ тек Қайрат Нұртаспен бірге дуэт жазбайды. Жақында қазақтың қара баласы Нұржан Керменбаев пен Алар тобының бейне клипін күтіңіздер. Қолдау беріп, бізбен бірге дуэт жазбақшы. Енді клип мәселесі бойынша оны продюсермен Нұржан аға ақылдасып, өздері Түркия елінде түсіретін болдық. Бұйырса, ол жерге ноябрьде түсіретін ойда бар. Іске сәт, Алар. Алар асуларыңыз көп болсын.